Қазақстан халқын таза ауыз сумен толық қамтамасыз ету үшін әлі 10 жылдай уақыт қажет. Бұл туралы бүгін парламент мәжілісінде өткен тыңдауда айтылды. Депутаттар республиканың барлық елді мекендеріне сапалы суды жеткізу тез арада шешу мәселесін талқылады. Сондай-ақ тозығы жеткен құбырларды ауыстырып, тарифтерді реттеудегі проблеманы көтерді. Мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин ауыз суды тиімді пайдаланып, бұл салаға жаңа технологиялар енгізу керектігін айтты. Тыңдау туралы толығырақ тілшіміз тарқатады. Халықты ауыз сумен қамтамасыз ету елдегі өзекті мәселелердің бірі. 2002 жылдан бері бұл бағытта ауқымды жұмыстар атқарылды. Ауыз су, ақбұлақ сияқты мемлекеттік бағдарламалар қабылданып, бүгінде халық соның жемісін көріп отыр. Өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы мен Нұрлы жол 15 жыл бұрынғы бастаманың жалғасы. Мәжіліс депутаттары бұл құжаттарды заңды тұрғыдан қолдап, тиісті органдардан қомақты қаржының бөлінуіне ықпал етті. Дегенмен шешілмеген мәселе әлі де бар. Ауыз су мәселесін шешуге мемлекеттен жыл сайын керек қаржы бөлініп отыр. Ендігі мәселе оны тиімді пайдалану. Ал ол үшін барлық жұмыстардың дұрыс ұйымдастырып, суды пайдаланудың жаңа технологияларын енгізу қажет. Осыған орай, жер асты суларын пайдалануға қатысты нақты жоспар жасап, ауылдарда жаңа су құрылыстарын қолға алу керек. Осының барлығы ауыз су мәселесін толықтай шешуге мүмкіндік береді. Мәжіліс төрағасының ауыл аймақтардағы мәселені көтеру бекер емес, өткен еліміздегі 6601 ауылдың 2930-ы бүгінгі күні орталықтандырылған сумен қамтамасыз ету жүйесіне қосылмаған. Шілденің бір күнгі статистикаға сәйкес ең төменгі көрсеткіш Павлодар облысында. Өңірде орталықтандырылған суға қолжетімділік тек 20.5% құрап отыр. Ал көш басында Алматы облысы 83.7%. Павлодар облысы бойынша, жаңа естідіңіздер, шетін ауыз су халыққа жеткізу жөнінде әлі мәселелер бар. Өйткені жалпы 23%-дан аспайды халықтың суға қол жеткеніне. Сондықтан қазір биылдан бастап бұл Павлодар облысына жаңа бағдарлама қабылданып, жаңа проекттарды қолға алып, сол жұмысты қазір қолға алынып жатыр. Депутаттар мен арнайы мамандардан құрылған комиссия жерасты жерүсті қорларын зерттеп, халықта 100% ауыз сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік бар деген тоқтамға келді. Тек бір ғана кедергі бар: су мәселесімен 3 бірдей мемлекеттік орган айналысады. Бірінші ауыл шаруашылық министрлігі, екінші инвестициялар және даму министрлігі, үшінші жергілікті басқару облыстар мен аудан әкімдерінің құзыретінде. Сондықтан да үш бағытты біз ұсынып отқанымыз, бір ортаға жинау керек, және де сол бір жауап беретін мекемені таңдап алуымыз керек. Ауыз сумен қамтамасыз етілмеген 3000-ға жуық елді мекеннің мәселесін шешу үшін мемлекеттік бюджеттен 373 миллиард теңге қажет. Тозығы жеткен су құбырларын алмастыруда қаржыға келіп тіреледі. Еліміздегі Азия даму банкінің өкілдігі бұл бағытта Қазақстанға жәрдемдесуге дайын екенін мәлімдеді. Біз Нұрсұлтан Назарбаевтың ұзақ мерзімді стратегиялық ұстанымын қолдаймыз және бұл бағдарламаларды сәтті жүзеге асыру Қазақстан 2050 стратегиясында белгіленген мақсаттарға жетуге жасалған қадам деп білеміз. Азияның даму банкі ауыл шаруашылық, сумен қамтамасыз ету, энергетика, ауылды және қаланы дамыту, көлік, денсаулық, білім және шағын және орта бизнесті дамытуға 2021 жылға дейін 1 триллион теңге инвестиция құямыз. Осылайша парламент тыңдауында халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесіне қатысты нақты бағыт-бағдар айқындалды. Депутаттар енді олардың атқарылу барысын қадағалайды. Бақытжан Омар, Замир Убайдаев, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы.